Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз Қазақтың рухани бойтұмары болған, ғазиз досы, әділ сыншысы болған, бір сөзбен түйіндесек, рухани Гиппократы болған Абайдың 175 жылдығына байланысты, оның біз ұрпағы, мұрагері ретінде хакімнің белгілі бір сөзін бүгінгі уақыттың тезімен сәйкестендіріп отырып талдауды және өзіміздің мына тәуелсіз қоғамдағы тәуелсіз адам ретінде өз ойымызбен пікірімізбен ұштап айтуды негізгі мақсат қылған болатынбыз. Бүгінгі біздің талданбақ қара сөз 26-шы хақылиясы хакімнің, біз соғанда келіп қалған жайымыз бар. Енді дәстүр бойынша біз әуелі қара сөздің кішкентай оқып аламыз да ары қарай қонағымызбен бірге талдайтын әдетіміз бар. Бүгінгі менің қонағым белгілі прозаик, жас жазушы, тарих порталының қызметкері, менің әріптесім Есбол Нұрахметов. Есеке, және де бірінші 25-ші қара сөздерде өзіңіз болдыңыз, алдыңғы қара сөздерде. Сондықтан қалай талдыратындығын барлығын түсініп отырсыз. Дәл сол дәстүрмен біз кішкене қара сөз оқимыз да өзіміздің жеке көзқарасымызды Абайдың айналасынан көбіне шығып кетпейік, соның тезінде талдап шығайық. 26-шы қара сөз. Біздің қазақтың қосқан аты алдына келсе, түсірген балуаны жықса, салған құсы алса, қосқан ішті өзгеден озып барып ұстаса, есі шығып бір қуанады. Білмеймін, содан артық қуаныш бар ма екен? Әй, жоқ та шығар. Осы қуаныш бәрі де қазақ қарындасының ортасында бір хайуанның өнерінің артылғанына, я бір бөтен адамның жыққанына мақтанарлық не орны бар? Ол озған, алған, жыққан өзі емес, яки баласы емес. Мұның бәрі қазақтың басқа жауы жоқ. Жауы жоқ. Биттей нәрсенді бір үлкен іс қылғандай, кісідей қуанған болып, ана өзгелерді ызаландырса мекен демек. Біреуді ызаландырмақ шариғатты қарам, шаруаға залал, ақылға теріс. Әншейін біреуді ыза қылмақтың несі дәулет, несін дәулет біліп қуанады екен. Жә болмаса, ана ыза болушы соншалықты неге жер болып қалады екен дейді ғой. Осы жерге бөліп алайық. Енді мына қуаныштың өзі ары қарай талданады. Жаңағы надан ел қуан бес нәрсеге қуанады деген секілді ары қарай ол ойдың дүниесі бар. Біз енді осы жерге дейін кішкене жалықтырмалы болмау үшін басына. Жалпы мына адамның дамуына сай, көркеюіне сай адамның қуанышының да қайғысының да түрт сипаттар өзгеріп отырады ғой расында. Енді шындығында келгенде бізде біз тұрақты бір қуаныш пайда болды деп есептеуімізге болады шындығында. Мына әсіресе мына көшпелі елдердегі бір сондай бір қуаныш бар, ол жаңағы шындығында бір оны хобби дейміз ба, тіпті ұлттық хоббиіне дейміз ба, айналып кеткендігі сол аттан, астан бір сол палуаннан бір содан бір мақтану, содан бір керемет және герой жасау деген секілді бір дүниелер бар. Мысалы біз шындап келгенде де осы қуаныштың тезінде болған, осы ойлаудың тезінде болған дүние ғой деп мен де өзім есептеймін. Мысалы мына біз енді саяси жүйеге де ашық дүниелерді айтуымыз керек. Мысалы экспо мәселесі болды мысалы. Ол да мысалы біздің бір өзіңнің еліндегі мәселеде мысалы жаңағы біз жасыл экономика деп отырғанымызбен өзіміз бұрқыратып көмір жағып отырған елдің әлемнің мәселесін, адамзаттың мәселесін шешкісі келетін бір дүниені, өз ішіндегі проблемалар, коммуникациялық мәселелердің бәрін шеше алмай отырып осындай бір аспандағы жұлдызға құлаш ұратын бір қияли дүниелеріміздің барлығы да бір күлкілі дүниелер болды. Шындап келгенде енді ғана қазір мысалы Қазақстанда газ мәселесі айтылып жатыр. Мысалы көк түтін сол көмірмен отырып мысалы ғалым Боқаш деген қазақтың бір ерудит адамының айтатыны бар ғой өзінің жазбасында. Жалпы мына мен кедей ел мен мына бай елді салыстырмалы түрде оның ақыл ойындағы дүниесін айтпағанда кедей елден жалпы көмірдің іші шығып тұрады, бай елден газдың іші шығып тұрады деп айтуға да болады деп айтқан дүниесі бар еді. Сондықтан мына осындай бір дүниелерді айтады ғой енді мына жерде. Енді тағы да айтамыз ғой, бұл енді 26-шы қара сөз Абайдың әлеуметтік мәселе деп айтады. Әлеуметтік мәселе дегеннен бұрын әлеуметтік психология деп айтқан дұрыс шығар.
Kazak'tın әлеуметтік психологиясына қойылған диагноз. Әдетте мына не бойынша, жаңа Фрейд те болсын, басқа да психологтар да болсын, мындай дүние бар да, адам негізі белгілі деңгейде жаңағы нәпсіні бір ләззат арқылы қанағаттандырады. Сол жаңағы ішкі немесін толтырады ғой, ішкі бір бостықты толтырып отырады. Sonda bu yerde bizden Kazak'tan endi sol gözdegi bu endi bir jağınan jağı Patş hükümeti kezindegi bölüp alda bilei bir sayasatı var. Bir men uru men urudun dao süytip әбден jağı 19-cı ғасыр 18-cı ғасыр мен 18-cı ғасырдың соңы мен өзі 19-cı ғасыр тұтас Қазақтың бұрынғы жаңа хандық дәуірдегі Қазақтың басқа бір неге ауысқан кезеңі енді. Басқа бір әлеуметтік психологиялық санаға ауысқан кезең. Ол кезде ешкім Қазақ хандығы үшін немесе мемлекет үшін деп ту көтерген жоқ. Ешкім. Барлығы бір рудың намыс үшін көтерілді, бір рудың дауыс үшін көтерілді, сол үшін жүгіріп шақпылап жүрді. Ол мысалы бұрын Қазақ хандығының ішінде де болды ол әрине, бірақ ол кезде бұндай жаңағы қатты деңгейде болған жоқ. Ол кезде жаңағы Қазақ хандығының туы көтерілсе, соның түбіне бәрі жиналып отырды. Осы кездегі жаңағы бөліктеніп, тоз-тоз болғанның салдарынан осындай бір психология пайда болды. Сөйтті де, ол психология орыстық жаңа шавинистік ненің империалистік саясаттың несінде бұл барынша қабынды. Абай енді осы нені айтып отыр ғой, осы мінезді айтып отыр ғой. Сол мінез енді қарап отырсаңыз әлі күнге дейін қалған жоқ, әлі өзгерген жоқ. Бүгінгі күнде бүгін қазір болып жатыр пандемия кезінде халықтың не болып жатқаны сізге де бізге де бәрімізге айқын. Жаңағы биліктің дәрменсіздігі, халықтың ақылсыздығы ашық айту керек. Халық сауатсыз деп айтсаң, неге сауатсыз деп айтасың, халық сауатсыз емес деп шығатындар да бар. Бұл жерде сауатсыз екеніміз дәлелденіп тұр. Оны сауатсыз қылып ұстаған билік мысалы. Оны да айтуға болады. Бірақ ең басты мәселе ол енді жаңағы өткен дүние. Бәрі де қалай болса да. Енді бізге ойлану керек екенде дәл осы кезде. Біз неге өстіп қуанышты, ләззатты басқа бір дүниеден аламыз? Неге той томалақтан, тек қана жаңағы дүниені сондай бір мақтанға шашудан аламыз? Әрбір қазақ сондай ғой. Біз айтып отырмыз, жаңағы айтып отырғанымыз экспо жасап отырмыз. Мысалы, жаңағы бәленбай миллион ақша шығарып, спортшыларды олимпиадаға апарып, тіпті допинг шығып жатыр. Солар мақтан үшін допинг берген мысалы. Мақтан үшін анау допинг бергенде, анау көтерген алтын алған, біз алтын алды деп мәз болғанбыз, сүйсе кейін допинг екені анықталып отыр мысалы. Енді осының барлығы сол кездегі бір ақ сәттік мақтан үшін жасалып отыр. Есесіне қалай масқара болдық кейін. Мына осы жердегі Абайдың айтып отқандағы дүниесі осы бір дамыған ел үшін жаңағы ат жүгірту ол бір спорттық қана дүниедегі бір көңіл күйдің ауқымындағы шаруа. Бірақ мына біздегі болмыстық тұрғыда қуанатын болмыстық тұрғыда жаңағы мысалы жаңағы адам адамнан енді біреудің аты мен біреудің аты озып жатса да ана ол қазақтың аты бәрібір деген тұрғыдан емес. Жәңгенің өзінде де жаңағы біздің байқап ол бір көк қасқа ат қой мысалы. Көк қасқа. Әрбірден соң сен бақсаң да ағылшын бақса да ол бірінші келуі мүмкін. Осы жерде мен мына бір дүниені айтқым келеді да, есеке. Мына біздің бағанағы алдағы бір әңгімемізде адамның катарсис деген ұғымдарының бірі осынша Жапонның алдағы бір немізде талдап өткенімізде осы жақты жаңағы кісілік, осы жақты зеттілік деген мәселе сен Жапон дейтін болса өте бір зетті, өте бір бияз адам елестейді. Осының барлығы өзінің ішіндегі катарсисінен болған болып тұр ғой, тазаруынан болған. Біз мысалы шындап келгенде қазір мына біз өзіңіз ойлап көріңіз, көбінде мына мыңдап, миллиондап деп есептейік бір адамдар жинап жүрген аудиториядағы бір лекторлар бар. Өз көріп отырсаңыз, солар қарап отыратын болсаңыз, көбінде қазақты жаңа астына көтеріп мақтап отырады. Ана болған біздің шешелеріміз өйтпеген деген секілді. Бірақ практикалық өмірде, теориялық өмірдегі нағыз бүгінгі өмірде біз солардың барлық ойлағандары дұрыс, солардың істегендерінің бәрі дұрыс болса, бүгінгі жұпыны қайдан пайда болады? Осы мәселеге шындап көзімізді ашып қарай алмаймыз. Мысалы, біз жаңағы
Şındık bir misal biz ajdaqta misal men mınalardı bayqadım sonda. Bular nege sonçalıqta adamdı köp jıynap ketet? Nege köp ertip ketet dep esepteydin bolsaq, osı Abaydın meselesinden çıkıp söysek bul bağına siz aytıp atqanday adam bizning ulqtın oylaw awqımındağı amplasındağı dünyeler hali şındıqqa jetken joq. Niye? Bizdiki jañege misal ru biz üçin jañ özimizdin ötip ketken atababamızdağı nemese özimizdin eñ bir näpsimizdegi dünyeler hali biz üçin qondılıqta. Sonda olar misal Yeremin taw jerine baratın bolsa Yeremin tawda kim otur? Onun kontingentin qarab alad, arğındara turat dep onu Bögenbaydı maqtaw kerek dep bastaydı. Al o jerde ana jerde eñ näpsine tiyetin sol atmosferaga eñ jaqın eñ koş görüyordun dünyaların barlığına beyim diyorlar sol jerde aynı menet yatlar kalk lepir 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 bırak bugünkü şıkanda şıkıp duran şındıktın betini aşıp bizden buna paternalist köz karasımız mügödük yani bir de beyişar ekendigimizde ait bayt onu ait adım bası bir tört besik besi aldan bir tüsünün mümkün ait biz kaşıp gidin meselenin bari olsun da sonunda kuna bana keyde ömürden bari kızık koy misalı jenge pandemiyen söz olup otursuz misalı sonunda кейде мен ойлаймын да, рас бизди бүгүн биз мемлекетбиз, көктүгүмүз желбиреп турат. Бирок ал формалдуу мемлекет ретинде тура берет. Бирок мемлекетти курайтын адам мемлекеттин санасынын мазмунун курау керек. Шегара курамайт, жарайт алардын бары саясий ургумдагы дүйнө го, бирок ошо жердеги менин түшүнүгүмдөгү ошо пандемия биздин әлеуметтик бирлигибизди, жалпы ойлоо деңгээйибизди, маданиятыбыздын баарын бир санаган шак болду. Карбол эч жүйөдөгү жиберген кайтылыктарды айтпаган. Сонда мисалы саумалды 500'ге сатып отқан саумалды 1200'ге 1500'ге секирүүнүн өзү кичкентай гана осы мен ана жерге барып жүрөт, 300'ге барып жүрөт таксидин бүгүнгө коомдук көлүк токтоган кезде онун адам айткысы деңгээги өсүүнүн барлыгы биздин жаңы шыдап келгенде ай элдик ойлоо эмес экендигин угасың айыл. Айыл урулук ба, тайпалык ба, жок мен гана жаксы болсом болду, ана адам зыян чек. Осунун өзү мемлекеттик ойлоо дегенин өзү, мемлекеттик ойлоо дегенин өзү. Ол гуманизмдик жок бир туттас ойлоо деген маселе. Ал биз неге жаңы карапайым таксистин көзүндө жаңы тайпалык ойлоодун өзү. Ана жаңы бир болуп жаткан нөөбөттөн дейкчи диндеттен. Жаңы бир пайда көрүүдүн өзү осы жерде жүрүп жаткан адам дардын санасы го. Осынын өзүндө да жаңа биздин мына кууану призмабыздын, кайыр призмабыздын өзү белгилүү. Алыстап кетпегендигин Абайдан байкап отурмуз. Сол кезеңден алыстап кетпегендигин байкап отурмуз. Бул жерде жаңа жакшы айтып отурсуз, нени мемлекеттик деген угум жок, әлеуметтик угум жок деп. Бизде мынандай гана дүйнө бар, жаңагы кез келген бизде телеарнада болсун, жаңагы Instagram, әлеуметтик желилерде болсун, негизги аудиториясы барлар, булар жаңагы психолог нелер, жаңагы тренинг өткөзөтүндөр. Олар сен эч кимден кем эмессиң, сен мыктысың, сен кереметсиң, сен бәринен мыктысың дейт. Жок, кем эмессиң деп, сен бәринен мыктысың дейт адамдар. Мисалы, я, сен аласың, жетесиң дейт. Сол мисалы 10 000 адам сол жерде сонун лекциясын тыңдап отур деңиз. Сонун узак кетсе бир 3-4 төртөөү мүмкүн жетиштикке жетүү мүмкүн. Ол деген сөз бул не энди? Бул айналып келгенде жаңагы адамдын калтасына акча салып берүү го. Ол бул жарайт. Буну булай кое турайкчы. Анау ошо сөздү айтуу аркылуу азыр энди әлемде кадимгидей бул жайылган не кең таралган тенденция да бүкүл адамга сен бәринен мыктысың деп айтуу. Ал шын мааниде бизге биздин коом үчүн биздин коом ар бир казак өзү кез келген убакытта өзүн бәринен мыктымын деп эсептейт. Эң түгү жок адам келип сизге келип менин аркам бар жыным бар менин деп сүйтүп коган локсу жасагысы келет да эмне жаңагы көкөсү жок адам былайча айткан кезде менен ойнома менен ойнома дейт эмне осундай деңгээдеги улутка биринчи эмне керек биринчи өз орнун билүү керек биз реалист болуубуз керек мен киммин сен мынандай түшүнүк болуу керек да биз мен баары менен бирдеймин мен эч кимден артык эмесмин деген дүйнө керек бизге кез келген адамга жаңагы әлеуметтик түшүнүк халыкта жок деп отурмуз сол бийликтин ар бир адамында жок болуп отур го мисалы эгер бийликтин ар бир адамында бар болотун болсо сол кездеги басында жоспарланган айтылган тапшырма жүйө сол калпында жаңагы узак кем дегенде 98-99%га жуук орундалды да типтип 90% керек десеңиз 80% орундалса да бизге үлкөн жеңиш болор эле тип 70% деңиз. Ал биз 70-80% жоғалтып жіберіп, мүмкін 10% не 5% ғана орындайтын деңгейде отырмыз. Өйткені кез келген адамда
Kay salasında otursun, biliktin en joğarğı jağında, nemes ortasında, ne, en tömengi jağında jürsün, karapayım supermarkette jumıs istep jürgün adam bolsun, o supermarkette nurlaydı eken, misal. Al onu, osunun barlığı orluk koy, kişkene orluktuğun ülken kişisi bolma gerek. Joğarı bilikte otursa da orluk, tömengi otursa da orluk. Osu jerde, mesela arğara sözümüzü jılıştak, mına köbünde осы жерде бір сөздің ұшығы шығып тұр. Мұның бәрі қазақтың қазақтан басқа жауығы жоқ, жауығы жоқ. Биттей нәрсені бір үлкен іс қылған кісідей қуанған. Бұл бана өзгелерін ызаландырмаса екен демек дейді. Мына осы жерде бізде шыны керек бағана да айтып өттік, орыс идеологиясы үшін қазақты қазаққа жауық тұрық деді. Мысалы, енді Абайдың өзінің түсінігінде ол үлкен Абай енді ұйытушы ретінде алғандықтан ол өзінің жалпы өнердегі ішкі ағысын білетін адам, Самородный Саралтын екенін білетін адам, сондықтан қазақтың түзетпекті қам қылып отырған, оның рухани өзінің жаңағы жауапкершілігін түсініп отырған адамның қазақты қазаққа жауық тұру деген мәселесі мүлде болмау керек. Себебі де Абайдың өзі қайнайды қаның деп отырған адам, ашиды жаның деп екінші бір ұғымының ұсынуы отыруы, оның ғази досы екен деген, досына сай әділ сыншысы екен деген де біз көріп отырмыз. Осы жерде осы бір өте жауық тұрып жаңағы алып алған сөз, міне қазақтан қазақтан жауық жоқ деген ұғымның өзі кеше сіңірген қарап отыратын болсақ, біз бұның өзі өтер тұр ән жерде. Бұл тіпті жекелей ой емес. Және бұл жерде Абайдың ой емес. Бұның айтып отырған қазақ біріне бірі солай қарайды. Деген қазақ мінезін айтып отыр. Бірақ біз мына ойды аяқталмай жатып, белінен үзіп алып, және де үлкен ой жасадық қой. Қазір де осыны айтушылар көп. Мына мен айтқым келіп отырғаны, қалай болғанда бұл ой әлі аяқталған жоқ. Бұл керек болатын болса жаңағы арсыз болмай атағы жоқ, алдамшы болмай бақ қайда деп Абай айтқан дейтіндер бар. Абай бұл жерде де, ол жерде де жаңағы тырнақшаның ішіне алып, мына ақмақтар өстіп ойлайды деп келтіріп айтқанда бұл жерде. Соның өзінде де басқа мына жалпы контекстіне қарайтын болсақ, бұның өзі ат пен жылқының жаңағыдай соған еш шығып қонатын ұлттың қуанышы мен рахаты жайындағы еш шығып қона сол жайында айтып отыр. Сондықтан мынан дүниеден жеке ұран жасап алып қазірде әлі де ұлтты тұқыртқысы келетін бір топтар бар. Осындай дүниелер сол үшін де айтып отырмын. Енді дейді, біреуді ызаландырмақ жарайды, түсінікті болды. Соншалықты ыза қылмақтың несін дәулет бітіп қуана деген және жә болмаса ана ыза болушы соншалықты неге жер болып қалады екен дейді. Енді жүйрік ат дейді, кейде ол елде де бұл елде де болатұғын нәрсе, қыран құста жүйрік ит те кейде оның қолына, кейде мұның қолына түсетұғын нәрсе. Күші жігіт не үнемі бір елде шыға ма, кейде ана елден, кейде мұн елден шығады. Мұның бәрін адам өз өнерімен жасаған жоқ. Бірі озған, бірі жыққан, үнемі озып, үнемі жоқ жүрмейді. Соның бәріне де біле тұра жерге кіргендей болып, я бір арамдық, я жамандық шыққандай несін ұялып қорланады екен дейді ғой. Осы жерден де аумалы дүние, яғни осы жаңағы қуанып қайғырып отырған дүние десте жаңағы қар суындай ғана шару екен ғой, тұратты ертең жоқ болып кететін шару. Оның өзі бір тұрақты дүние емес дейді. Осыны салыстырмалы түрде айтып отыр. Ары қарай мына менің ыза болу деген мәселесіне байланысты мен бір дүниені айтқым келіп отыр. Осы жерде ыза қылу деп тұр отыр ғой. Қалай болғанда да жаңағы қазақтың ыза қылуындағы мәселесінде де әлі де бір есеймегендігі байқалатын секілді. Неге десеңіз, мысалы біз қалай болғанда жаңағы шаруалардың бәрі жасалып жатқандағы шаруалар, содан ананы жыққанда да әні көрдің бе, әкең тантып мен сені жықтым, ана аты озып кетсе міне көрдім. Енді сонымен бір өзінің биік екендігін, ана өзі Абайдың өзі жалпы полемикаға түскендегідегі бір ұсынатын өзінің алғы шарты бар ғой. Мен дейді, ар, ақыл, ғылым деген нәрселермен озба, қалған нәрселермен ол ешқашан дәулетпен де, Абай киіммен де, бақытпен де, дәрежемен де ешкім жарысқа түспейді. Бірақ Абай түседі, түскің келе ме менімен бірге, онда сен ар, ақыл, әділет жолында түсейік дейді. Осы жарыс сол болсын дейді. Сондықтан бұл жерде Абайдың жарысы емес мынау тобырдың жарысы қалай болғанда да. Бірақ бізде де осы күнге дейін жасырары жоқ, осы біз әлі күнге дейін неге 40-қа келсек те жасымыз, өйткені әлеуметтік желі деген бір адамның бір өзі бір барометр секілді не. Әлі күнге дейін неге осы біз жаңағы бір үй алып жатсақ, соны үшіншілеп жазуды, астымызға бір машина мініп жатсақ та, ол да сол біреудің ішін ашыту ма қазақтағы. Бұл мысал әсіресе мына біз 40-қа келген буын, енді жасамыстау буынбыз ғой, сода осы да бір құндылық па адамның, сондай нәрсемен бір нәрсені қуантып, соны жаңағы жария қылу да бір. Менің түсінігімде бұл да біздің патерналист екендігіміздің бір түсінігі секілді. Ішкен жегенін
айтып, әлі күнге дейін жоқ, бұл біздің әлі күнге дейін бір сағылатын дүниеміз секілді. Біреуді шын күйдегі қайтып келтіру екен, мен ұялып жатырмын ғой деген секілді. Енді бұл қазіргі біздің ойлау деңгейіміз біреуге жетпегі үшін құндылық шығар, бірақ өркениеттің тезімен қарасаң, мынау деген бір түпкі тұрғысы шығар ғой. Сол. Мысалы, біз неге шындап бергенде жаңа дейді, көп бір дүниелерді оқыдым, мынаны қараңдаршы, мынадан қарағанда біз не деген іштеген білмегенбіз деген дүниеден гөрі қазақтың жалпы коэффициентіне шығып барсаңыз, жаңағындай бір ыза қылудағы ол да сол анау. Ол жаңа сөйтіп мен қуанып жатырмын, үй дегенмен біреудің ішін ашып отырып салып отыр еді. Біздің осы халықтың осы мінезін бүгінгі жаңағы дамыған қоғамдағы мына әлеуметтік желілер, бұл енді популизм деген бүкіл ғаламда қазір бүкіл әлемде бар. Бірақ жаңағы есті ұлттарда оларды енді популистер де бар, былайынша таза ғылымдарда ғалымдар да бар, шын естілер де бар, солар жаңағы ұстап тұр ғой. Қазір мысалы байқасаңыз, кейбір елдерде популистер президент деп болып кетіп жатыр. Не? Сол жаңағы ненің әлеуметтің несін ұстағанның арқасында, пайдаланғанның арқасында. Сондықтан бұл әлеуметтік желі біз әлі есеймеген ұлтқа, шын мәнінде біз әлі есейгеніміз жоқ. Осыны мойындауымыз керек. Бүгінгі күнге дейін мойындамай келдік. Біз керемет, біз тарихымыз анандай, сосын қазақ болып туғаныма мақтанам деген бір сөздер бар ғой. Осы нәрсе мысалы қарап тұрсаңыз, сіздің қазақ болып туыңызды сіз белгіледіңіз бе мысалы? Өзіңіз таңдадыңыз ба? Өзіңіз таңдаған жоқсыз. Оның енді сіздің түк қатысыңыз жоқ нәрсеге қалай мақтана аласыз да? Осы секілді бір болмайтын дүниелерге мақтану бар да бізде. Осының барлығын ұмытып, мақтаның, өтірік мақтаның бәрін ұмытып, шынайы. Егер біз есеке дәл бүгінгі сипатымызбен, реалды бейнемізбен қарайтын болсақ, қазақтыққа мақтанғаннан гөрі пұшайман болатын халіміз көбірек қой. Өйткені біздің жеке адами тұрғыдағы, жүйелік тұрғыдағы, ойлау тұрғыдағы біздің көп кеткен кемшілігіміздің бар екендігі. Яғни қуанудан гөрі біздің қайғыру пұшайман болатынымыз халіміз көбірек секілді. Әрине. Бұл енді қазақ болып туғаныңа төменде деген сөз емес, реалды шындықтар сол. Иә, анық шындықтар. Енді абай арқылы айтады. Қарау керек қой ақиқатқа. Енді осыларды білсеңіз болды, надан ел 15 нәрсеге қуанады. Хам және қуанғанын не айтып, не қойғанын, не қылғанын өзі де білмей еш шығып бір түрлі мастыққа кез болып кетеді. Ішудің бәрі, біз мастықтың барлығын арақ пен спиртпен байланыстырудың керегі жоқ. Иә, мақтан да. Кәдімгідей біз маспыз. Мақтан да мастық. Сондықтан мас болып кетеді. Хам ұялғандарын ұялмас нәрседен. Көріңіз, ұялғандар ұялмас нәрседен ұялады. Ұялатын нәрседен ұялмаймыз дейді ғой енді. Бұның бәрі надандық, ақымақтықтың әсері. Жаңа сіз айтып отқан дүниеміз осыған келет секілді. Бұларды айтсаң, кейбіреу рас деп ұйыған болады. Оған нанба, ертең ол да әлгілердің бірі болып кетеді дейді. Ана нанып отқан адамға да сен сенбе дейді. Көңілі көз жетіп тұрса да хайуан секілді әуелгі әдетінен бойын тоқтата алмайды. Бір тиянақсыздыққа түсіп кетеді, ешкім тоқтатып ұқтырып болмайды. Не жаманшылық болса да, не бір әдет етсе де, қазақ ол әдетінен еріксіз қорыққанда я өлгенде тоқтайды. Бүкірді көріп түзетеді деген ұғымасы болып тұр. Болмаса ақылынан жеңіз мұны теріс екен деп біліп, ойланып өздігінен тоқтаған адамды көрмессің деп бір өте көңілсіз дүниемен аяқтапты. Қалай болғанда да біздің осы шындығында да қуанбасты дүниеге қуанып қуанатын дүниеге, енді Абайдың өзі де бар ғой, мына жаңағы сен рахаттан күлме дейді, жаңағы бос күл деген мысалы. Біздің күлкінің адамға сен күлме демейсің ғой, бірақ күлгенде сен қандай деңгейде күліп отырсың мысалы. Сол сен ыза болған, оның күлкісі де бір ызалық бар. Ыза болу мен күлу дегенді біліп отырсың енді. Күлсем де күлкім өзімдікі емес секілді, қуансам да өзімді емес деген секілді дүние кешегі анау өзі сүрең аттап келген отаршылдықтағы әбден жентектеліп, Абайдың кезеңі қазақтың ең бір пассивтік кезеңі ғой, ең төмен деген отарлықтағы әбден түсіп тағанына жеткен кезең енді. Солай кезеңді көрді, сондай данышпан, сондай ортаны бұйыртты енді, оның тағдыр тәлейді, біз сені ештеңе айта алмаймыз, бірақ қазақтың, Абай көрген қазақ, қазақтың өте пассивтік тұрған төмен деген кезең болады. Ал енді қалай болғанда да мына қуанбас нәрсеге қуанады дегенде де үлкен дүние ғой деп есептеймін. Мен мысалы кеше осыдан бір аптаның алдында бір ауылдағы бір дүниеге барғандықтан осы аналогия болуға деп есептеймін. Қалай болғанда да мына біздің бір ақсақалдың ақсақал кейпі болу керек, жастың жас кейпі болу керек. Өйткені енді олар өз сонысымен бөлек. Сонысымен біз сол категорияға анықтама бере аламыз. Бірақ енді өкінішке қарай бір өте бір сүреңсіз дүниені көріп отырмыз, идеологиялық тұрғыдан өте қатты қабағат қателіктер жібергенімізді. Сонда алды
60'dan asıp 70 köktep kalan jäңге кемпир кешек шалдар отур. Орта гурптын адамдары отур, жастар отур, араласкырлас. Сөз энди жаңгы үлкөндөргө сөз берилген кездеги айтып откандагы әңгімелері мысалы өте қорқынышты. Енді айтып откандагы мысалы біріншіден мысалы шалдың бәрібір өзінің уақыт белдеуіне сай ол өзінің әні болу керек, әуені болу керек. Сонда ол мына Төрегали Төрәлінің әнін айтып отырмыз. Сіз 75-тегі келген адамның сол әнді айтуын қандай деңгейде қабылдауыңызға болады? Ал әңгімелері Есентаеваның маңайындағы әңгімелерді айтып отыр. Сонда осының барлығы, яғни қарттың қарттық бейнесі, жастың жастық бейнесінің шындап келгенде біздің осы идеологияның өзі діни әңгімесінің өзі семантикалық маңайындағы неден шықпайды. Осының өзі біздің жүргізген идеологияның ол таза продуктісі екенін көруге болады. Бірақ сол кезде ішін қанжылайды. Шында келгенде қарттың өзінің үлкен тәжірибесінен айырылғандығын, оның өзінің әуені болатындығын айтқан ғибратын сезіп, айтып отқан жаңағы бір әзіл айтты, сонда мені қуану қайғы. Сонда жаңағы бір 70-ке келген ақсақал енді кешкешін ән айта бермей, мен сендерге бір әзіл айтып берейін деп Тұрсынбек Қабетовтың қол жетпейтін жетімсіз баспанасы туралы айтып отыр. Сонда мына біз енді шындығында да күлместен үйге күліп күлмейтін дүние екен сол. Күлмейтін дүниеге күліп, өйткені күлу де қуану да біздің деңгейіміз ғой. Біздің шындығында қуанып отырғанымыздың өзі түкке тұрғысыз дүниеге қуанып отыр. Күліп отырған дүниеміздің өзі түкке тұрғысыз екендігін көріп отырмыз. Осы жерде де қазір 21-ші ғасыр болса да біз есеймей, күлкі мен қуанышта да есеймегендік. Әсіресе осы жерге әуелгі әдет дегеннің өзі осының норма туралы абай айтып отыр. Тіпті бұл ма әдет дейді, бұл нормаға айналып кетеді дейді. Иә, әдет деп отырған енді жаңа да айттық қой, бұл ұлттық психология болды деп. Енді осы жерде тағы бір айта кететін нәрсе, негізі кез келген ұлтта сіз жаңағы бұл өзі әрберден соң мемлекеттің мысалы 100% халқы есті болмайды бәрібір. 100% халқы бәрібір саналы болмайды. Бағанада айттық. Оны бастайтын бәрібір де сол зиялылар, есті адамдар бастауы керек, солардың жасап берген несімен. Бұл жерде мынандай дүниеде, мысалы дамыған елдерге қараңыз, жаңағы Африканың кез келген еліне барыңыз, немесе Орта Азияның кез келген елінде, шығыс жаңағы Орта Шығыстың мемлекеттерінде, араб елдерінің кейбір. Осындай мінез ол жақтарында табылуы әбден мүмкін, оп-оңай, тауып аласыз. Әңгіме қайда тұр деген кезде, әңгіме бағана да айттық, бізге ұлттық деңгейде ойлану керек екен деп. Бұл мысалы Жапониядағы мінез қалай қалыптасты, халықтың, ұлттың әрбір адам өзі ойланып сөйтіп сол деңгейге жетті ме? Олай естеген жоқ. Бұл жерде бізде ақпараттық құралдар бәрі жаңағы биліктің қолында тұр. Осы жерден ақпарат қалай тарайды? Сол ақпараттың негізінде халық тәрбиеленеді. Сол негізде идеология пайда болады. Сол негізде ұлттың болмысы пайда болады. Бүгінгі күні біз жаңағы жаңа айттық қой, жаңағы біз өзіміздің кім екенімізді білуіміз керек та. Реалды өмірде, шын өмірде мен кіммін, неге лайықпын. Мысалы, кез келген адам өзінің несіне разы емес. Өзінің істеп отырған орнына, жұмысына, жалпы кез келген нәрсесіне разы емес. Ол мысалы біреу жалақысын разы емес болуы мүмкін. Әрине жалақы бізде өте төмен, ол шындық енді. Ал екінші жағынан жаңағы өзінің әлеуметтік орнына разы емес те мысалы. Мен деген анау биікте болуым керек еді. Мен анау адамның төбесінен неғып отыруым керек еді. Біреу жаңағы екінші біреуді анау бәленбайды көршімді ызаландырып сөйтіп отыруым керек еді деген секілді. Сондай неде жүретті адамдардың барлығы. Ал шын мәнінде адамның өсуі, адамның өркендеуі тек қана жаңа абай айтып отыр ғой, біліммен ғана болу керек. Біліммен ғана, ар ұят деген дүниемен ғана жарысу керек деп. Біз жаңағы телеарнада болсын, кез келген жерде осы ар ұяттың деңгейінің жоғары, білім ғылымының деңгейінің жоғары адамдарын ғана көрсете беретін біз жоқ. Солардың ғана авторитет екенін, шын авторитет солар екенін, шын білімді солар екенін, елдің, жұрттың қадірдеуге тиісті адамдар солар екенін көрсете білетін болсақ, ол кезде халық белгілі деңгейде соған қарай бейімделеді. Ал біз не істедік? Тек қана әншілерді көрсете бердік. Тек қана жұлдыздарды көрсете бердік. Осының салдарынан
Ал мисалы шетелде мен әдетте өзім шетелдік шоуларды көрем біраз. Сонда жаңағы Ұлыбританияда, Америкалық нелерде жұлдыздар жаусындай неге қонаққа келеді? Сонда ылғи айтатын әңгімелері қарапайым адамдарға тән өздерінің қарапайым адамдарға тән бір ыңғайсыз оқиғалар. Мысалы, бір жерде жаңағы бір байқамай бір деңгесін бүлдіріп алғаны, біреуді бүйтіп ренжітіп қойғаны, сол секілді дүниелерді айтады да, ол яғни ана адамдарға мен сендерден ешқандай да биік емеспін, мен сендерден тіпті төмен, тура сендермен бірдеймін деген секілді мағына беріп тұрады да, оны ауызша мен сендермен бірдеймін деп айтпайды ғой енді. Жаңағы секілді оқиғалар арқылы айтады да. Ал оларға сондай тапсырма беріледі. Осындай оқиғалар айтасыңдар деп мысалы. Құрметті Есеке, біз 26-шы сөзіңді аяғына жеткен секілдіміз. Келіп ой бөлісіп, еркін жасқа тән өзіңіздің еркін автономды жеке көзқарастарыңызды айтқаныңызға көп-көп рахмет. Құрметті көрермен қауым, біз Абайдың 26-шы қара сөзінде қазақтың Остан 2 ғасыр өткендегі қуанышы мен қайғысы, яғни қазақ неге қуанады, неге қайғыратындығы хақында айтқан әлеуметтік психологиялық тұрғыдағы трактатына деп өзімізге болады ғақылиясына үңілдіп. Шындығында да содан бері атта 2 ғасыр өтсе де біздің сол қуанышымыз мен қайғымыз аса бір сақайып кетпегендігін аңдап отырмыз. Шындығында да біз бүгінгі күліп отырған Тұрсынбектер ол біздің шындап келгенде әлеуметтік әділетсіздікке ұшыраған халықтың, сауатсыз халықтың, өзінің құқығын өзі білмейтін халықтың жаңағы мысалы қол жетімді баспана деген. Сондай сол бір жаңағы оқиғаны кейіпкерге айналып қалған қазақтың өз оқиғасына өзі күліп отырғандығы ол күлкі емес, шындап келгенде ыза болатын жағдаяттар екендігі. Сондықтан біз ыза болар бағанағыдағы Абайдың күлмес дүниеге күліп, яғни оның күлкі болып күліп отырған дүниесі шындықта қайғыратын нәрсесі еді. Қайғыратын нәрсеміз біздің күлетін нәрсеміз еді. Осы екі ұғымның ауыспай қалған өлшем бірліктері туралы айтып өтті. Осымен сөз тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.